Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасының көрермендері, құрметті волейбол жанкүйерлері, Азия біріншілігі елордамыз Нұр-Сұлтан қаласында жалғасады. Бүгін плей-офф кезең ойындар. 20 жасқа дейінгі қыздар арасында өтіп жатқан, 21-ші рет ұйымдастырылған Азия біріншілігі. Біріншіліктегі 5-ші орынды анықтау үшін өтетін болады. Жартылай финалдық ойындарда бүгінге жоспарланған Оңтүстік Корея Жапонияға қарсы және Қытай Тайланд арасындағы кездесу. Үндістан құрамасының ойыншылары ойыналық жаттығу жұмыстарын жүргізуде. Сатхи Дас болды экрандарыңызда. Командадағы либера 18-ші ойыншы Кышок Кумар Чакаров атайтын Үндістан құрамасының ойыншылары. Бірінші нөмірде Альтна, екінші Джопика Гонасекаран, Сушма Шоу үшінші нөмірде. Бұл үш ойыншыда негізгі құрам ойыншылар Лаваня Чанду төртінші, бесінші нөмірде Шехамая Кишан. Ну, как вы все прекрасно знаете, стала сборная Индии. На ваших экранах судьи сегодняшней встречи. Первый судья Плесат Нонгуя из Таиланда. Ну и второй судья сегодня Ирина Кабулбекова. Хорошо знакома нам. 12-м номером Фазели Садат. Ну и под 5-м номером сегодня в старте тоже Сара Бата. Вот стартовая шестерка. Ну, естественно, куда же без либера, без Кимья Кияни. Ну и куда же без Садхи. Либера также сегодня играет, будет играть, показывать и бороться за пятое место. Победитель этой пары завтра сыграет за пятое место, проигравший, естественно, за седьмое. Главный тренер Ашок Кумар Чакара из Индии. Ну и все представители сборной Индии играют во внутреннем чемпионате, как и представительницы Ирана. Ну и Падиде Буларизаде также на ваших телеэкранах. Ну и против фаворитов этого турнира, против Южной Кореи, также был проигрыш со счетом 3-0. Зинат Кадырбекова, Сания Балагазина на ваших телеэкранах. Пришли они поддержать, приехали в столицу, где и проходит этот чемпионат среди женщин. Но их поддержка и поддержка других казахстанцев, к сожалению, нашей сборной не помогло. Мы сегодня сыграем с очень крепкой сборной, сборной Тайпей. Этот матч вы также сможете увидеть, ну, по первого, по столичному времени, также в прямом эфире. Иран құрамасының ойыншылары өте ұзын екен деп айта кетейік. Әсіресе тосқауыл қоятын ойыншылардың бойы 1.90 сантиметр, 1.1 ойыншының. Сондықтан да үндістандықтар шабуылдаған кезде тосқауылға жиі тап болуда. Чадири Ардекани әдеттегідей шабуылды өте жақсы ойнап жатыр. Жақсы шабуылдай алады. Сара Батов кімге пас береді? Сара Батов капитан Захра Резай. Пас береді. Захра Резай. Бірінші кезек нүктесін қойды. Есеп 25-20. Иран құрамасы 1-0 есебімен алға шықты. Честно, не ожидал я, что в первой партии будет борьба, да, особенно в середине сборная Индии вцепилась своего соперника, но вот на концовку не хватил. Там уже сборная Ирана вопросов не оставил. Альтна подает четвертую зону, где-то, точнее, атакует четвертую зону, натыкается на блок. Сейчас один из самых длинных розыгрышей. Вновь Альтна четвертой зоны и вновь блок. Ну, лучше бы, наверное, сейчас выбрать первый темп, что часто не делает связующая команда сборной Индии. Здесь касание блоков все-таки есть. Недоволен нашего Кумар Чакара. Ему показалось, что без касания мяч в аут ушел. Но в итоге все решается в пользу команды Падиде Буларизаде. 1-0. Иран впереди. Не сообщается в качестве капитана Прирона Пал, но ее диалог с главным судьей оказался неудачным. Она свое мнение не изменила. Но вот зато ошибка вновь на подаче от сборной Ирана. Вот такая вот серьезная ошибочка заставляет порадоваться сборную Индии. Иран құрамасы айтарлықтай қиындыққа душар болды қазір екінші кезең. Үндістандықтар бірінің артын бірі байлады. Жеңіп алуда. Және блокаут кезекті ұпайы үндістан құрамасында. Және Ашок Кумар Чакара шәкірттері өте жауынгерлік көңіл күйде қазір алаңда. Үндістан
құрамасында. Үндістан құрамасының өкілдер шабуылдайтын мүмкіндігі бар. Қалдаған ойыншы да бұл жерде Альтна да, Ану Деви да, барлығы да қателесті. Өскел қател. Бір-біріне сеніп қалды. Екінші добенді әрдайым Ану Деви болуы керек. Сошында Альтна сәл артқа шегінгені дұрыс еді осы ұпай өпсі кезінде. Бірақ Үндістан құрамасы бәрі-бір екінші кезеңді жеңіп алды. 25-21. Сонда шабуылда үздік болған бұл 4-ші нөмірдегі Лаваня Чандул екінші айтты. Шабуылда 4-ші нөмірлі ойыншы және ойында есеп теңестік. 1-1. Бәрі-бір осында есеп теңескен кезде артырай ойын қыза түседі. Егер қазір 2-ден өлесе болған кезде мүмкін үндістандықтар психологиялық тұрғыда 3-ші кезеңге дайын болмас па еді, кім білсін. Қазір күштер қайтып теңесті есеп бойынша. Сарабата, бас капитан Резаи, блокаут. Бірінші пайы Иран құрамасының. Иран құрамасының либерасы Кимия Кияни. Жайды да ерекше тоқталып өтуге болады. Бұл ойыншы өте мықты либер. Бірақ қандай, қандай эмоция қазір. Бар жоғы үшінші кезеңдегі бірінші ұпай. Құрмыс экран қателесті 2-0. Деули сборная Индии заняла третье место. Ну, во всех остальных розыгрышах ни Индия, ни Ирана, ни подобных регалий не завоевали. Ну, кстати, не завоевали и не завоюют и сейчас, так как команды всего лишь играют за пятое место. Сетпойнт. Иран құрамасында көрейік. Бірінші мүмкіндігінен қорытындылай алам. Үшінші кезең. Фаррахи. Ану Деви. Кімге пас? Ал Лаванья Чандудың бұл ұмтылысы сәтті шыққан жоқ. 25-15 бұл үшінші кезең. Есебі? Жалпы ойындағы есеп 2-1. Ирандықтар есепті тағы да алға шықты. Ирандық жанкүйерлер экрандарыңызда. Кешеде ирандық жанкүйерлердің саны өте көп болған ойында. Ану Деви допты ойынға қосады. Және біз кореялық бапкерлерді байқадық ойында. Кореялықтар бүгін Жапонияға қарсы жартылай финалда ойын өткізеді. Естеріңізге сала кетейік. Сонымен қатар Қазақстан құрамасы қытайлық Тайпейге қарсы ойнайды. Нұрсұлтан уақытымен 12 сағат 30 минутта. Жду своего шанса девушки из Ирана, когда их вызовет Падиде Боларизаде, но если так будут продолжать играть действия сейчас у нас состав сборной в этой стороны, то навряд ли будут делать замены. Альпна под заднюю линию. Там хорошо очень играет либеро. Кимия не забивает свою возможность, свою атаку сборная Ирана. И в ответ вот ошибка. Касания блока не было. Сейчас претензии к Плисат Нонгуяо. Рефери из Таиланда были со стороны сборной Ирана. И вот теперь со стороны сборной Индии. Но рефери-то все видит на вышке. Там и боковые подсказали. Ну, нужно смотреть повтор. 25-24 дәл осы ватан қақтың қазір тосқауылдағы ой керек Иран құрамасына. Фаррахидің міне енді қазір ойының нүктесін қоюға болады. Бірінші нөмірлі ирандық ойыншы Фаррахи ойын жалғасады. Үндістандықтар жеңілгісі келмейді қазір. Тамаша Ану Деви. Гуннас Экаран. Сарабата кімге пас береді? Тағы да бірінші нөмірлі Фаррахид шабуылға қосты. Ендігімге тағы да Фаррахид. Шаршақ қалды ғой қазір Фаррахид. Және ұпай Үндістанда 25-25.
Допика Гунна Секаран. Допты ойынға қосады. Төртінші аймақта Альп Надимек. Сарабата кімге пас? Алаңға дәл түсі доп, иә. Ешқандай шағым болмауы тиіс. Төрешіге қазір. Үшінші матч пойнт. Иран құрамасын. Жанкүйерлер де қазір ойынның аяқталуын күтіп отыр. Иран құрамасының жанкүйерлері. Альпман. Пас болады түсінікті. Альпман. Соққысы. Сарабата. Кімге пас? Капитан Резаи. 27-де 25. Бұл 4-ші кезең. Несі? Жалп есеп 3-1. Иран құрамасы. Үндістанда. Тартысты өткен ойында. Женк бет. Тамашау. Өте, өте керемет. Эмоциясы көрермендерге. Үндістан құрамасы енді ертең болады. Ойында 7-ші орын үшін шығатын болады. Ал Иран құрамасы ойыншылары 5-ші орын үшін таласты жалғастырмақ.